Бүгінгі видеомыздағы да туған күн кешіне арналады. Бұл видеомызда балалардың туған күн мерекесін әдемі қылып өткізуге арналған безендірулермен таныстырамыз. Бұл яғни фотозона немесе бұл жерлерге балаларға таратылатын тәттілер қоюға болады. Міне осындай әдемі безендіру жасауға болады. Енді бұны қалай жасаймыз? Қазір бірге көрейік. Көріп өткендей, біздер балаларымыздың туған күнін қалай безендіруге болады, қалай фотозона жасауға болады, немесе осындай тамаша нәрселерді қалай әсемдеуге болады, сол жөнінде тоқталатын боламыз. Мынандай фотозоналар немесе тәттілер қоюға арналған орындар дайындау үшін бізге крап бумагалар керек, крап қағаздар. Бұлар канцталар, кеңсе тауарлар дүкендерінде сатылады. Осындай енді біздер сары, жасыл түстерді өзімізде бар түспен алып отырып, егер сіз фотозонаны қабырғаға түгел жасайтын болсаңыз, немесе 3-5 метр жасайтын болсаңыз, әртүрлі түстерді алуыңызға болады. Мысалы, жасыл түс, қызыл түс болса, төбесіне қызыл шар, әртүрлі түстерден жасасаңыз, және еденге дейін жеткізіп істесеңіз, өте әдемі көрініп тұрады, мерекеңіздің сәнін ашып тұрады. Мына біз шағын ғана түрін, сіздерге қысқаша ғана түрін көрсетіп отырмыз. Бұны бір қабырғаға немесе төбемен еденге дейін толық істеуге де болады. Енді мына біздің бумагаларымыз, бұны бумаганы осы қағазды өзіңіздің шамамен бір қол сиятындай қылып бөлшекке бөліп аласыз. Мінекей бөліп қойдым. Мынандай бірнеше бөліктерге бөліп аласыз. Содан кейін бұны қағазды екі жанынан бүйтіп былай қиып шығамыз. Қанша сантиметр деген сияқты оның несі жоқ. Оны өзіңіздің жасауыңызға байланысты. Мен өзім былай көзбен қия берем. Мінекей. Енді келесі жағын тап осылай. Жұқа қылып та қиюға болады, қалың қылып та қиюға болады. Мінекей қиып болдық. Содан кейін кішкене орап аламыз да, мыналарды кішкене нетіп жіберіңіз. Өйткені бұлар бір-біріне жабысып тұр. Сондықтан да бетпет шайқап жібересіз. Содан кейін біздің қағазымыз дайын болды. Енді бұл қазір камераға сыймайды, ұзындау. Сондықтан да мен қиып көрсетейін. Егер ұзын қылып істейтін болсаңыз, мінекей жерге дейін жетіп жатыр. Қимай істеуге болады. Мен қазір видеоға сіздерге көрнекті болу үшін қиып көрсетем. Енді бұны қалай жапсырамыз? Бұны жапсыру үшін екі түрін таңдауға болады. Мынандай арнайы жіп немесе кез келген лентаны алып, осы лентаға қағазымызды бұлай жабыстырып, степлермен қысып тастауға болады. Сөйтіп, бүкіл жібіңіз болып тойғанша осылай жасай беруіңізге болады. Немесе басына бірінші шарларыңызды іліп алып, шарға бұлай шарды жарға іліп алғаннан кейін, бұлай бетіп шардың өзіне кәдімгі қарапайым скотчпен жабысып тастауға болады. Мысалы, келесі түрі қайда? Бүйтіп артын жасырып алсаңыз, көрінбейді. Шарыңызды осылай іліп қойсаңыз, осылай жасай беруге болады. Содан кейін шарды бөлек жабыстырып тастауға болады. Артқы бөлігі. Немесе
астындағы жалбыршақтарын лентаға бөлек алып, шарды бөлек болады. Енді міндетті түрде жасаған кезде түске шарлар түсі келіп тұрса, өте әдемі болады. Мысалы, қызыл шар болса, қызыл жалбыршақтар, көк шар болса, көк жалбыршақтар. Сонда сіздің безендіруіңіз бір-бірімен сәйкес үйлесіп тұрады, яғни көз алдыңызға кемпірқосақты елестетеді. Сондықтан да бір түспен жасағандарыңыз шарымен үйлескен жақсы. Мінекей, кішкене шар жасауға да болады, үлкен шарды жасауға болады. Немесе біздің өткен видеоларымызда көрсеттік гирлянда жасау. Соны тек қана бір түспен өріп, гирлянда сияқты өріп, үлкен қалың қылып та істеуге болады. Ол кезде былайынан шарларыңыз үлкен болып түсіп тұрады алға. Олай да жасауға болады, немесе жарға былай жабыстырып та істеуге болады. Мінекей біздің осындай әдемі безендірулеріміз сіздің туған балаңыздың туған күнін есте қаларлықтай әдемі суреттер қалдыратындай жақсы ескерткіш болады деп ойлаймыз. Сондықтан да әрдайым мерекелерде, қуаныштарда, жақсылықтарда жақсы көңіл күймен жүріңіздер. Балаларыңыздың туған күндері құтты болсын. Тек қана жақсылықтарда кездесе беріңіздер. Көп-көп рахмет.